Сыночек, посмотри, Данил, какой ты у меня хороший. Конфетку, ты говоришь, скушал. Сынок, смотри сюда. Маму, смотри. Сколько тебе лет? Как тебя зовут, сынок? Как тебя зовут? Вот. Вообще, Данил, смотри, сколько пальцев. Видишь, сыночек, ты даже не реагируешь. Қорқынышты бейне жазбаны көрдіңіздер. Бұл снюс деп аталатын дәл мынадай дүниені қабылдаған баланың жағдайы. Өлім мен өмірдің арасында жатыр Ресей Федерациясының жап-жас тұрғыны. Өкініштісі біздің елге де, біздің жастарға да, біздің оқушыларға да дәл осындай кішкене ғана қораптағы тажал кеп жетті. Жапа шегіп жатқандар бар ма? Мұны сатуға кім рұқсат берді? Осыған жауап шенеуніктер бұған дейін айғарады ма? Неге тоқтатпады? Біз ашық алаңда бүгін айтамыз. Ұлттық арнада ашық алаң студияда Нартай Аралбайұлы. Құмының құны құйма алтыннан қымбат қазақ елі, ассалаумағалейкум. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ашық алаң қоғамдық саяси ток шоуы. Бүгінгі тақырыптың әлқиссасын айтып өттім. Балаларға әсіресе тәтті кәмпит сағыз деп мектептердің іргесінде сатылып жатқан дүние бар. Өте қауіпті есірткі іспеттес дүние. Бұдан бөлек күнделікті елдің бәрі тұтынатын энергетикалық сусындар бар. Бұдан бөлек насыбай деген дүние бар. Осының барлығы өкінішке орай біздегі шен-шекпенділер қаншалық тосқауыл қойдық десек те, еркін саудада екенін, оны қолға түсірудің аса қиын емес екенін білеміз. Сонда мәселе қайда жатыр? Қулығына құрық бойламайтын қылмыскерлерде ме, әлде біз білмейтін басқа құйтырқы жолдар бар ма? Мұны айтайық, құрметті көрермен. Егер дәл осы тақырыпқа қатысты алып қосарыңыз болса, ал мен алып қосарларыңыз бар екеніне сенімдімін. Біздің тікелей эфир телефонына хабарласыңыз, әлеуметтік желіге жазыңыз, барлық сауалдың жауабын білетін боламыз. Және құрметті студия қонақтары, сіздер де шығып сөйлесеңіздер, қой демейміз, жарай ма? Жақсы, келістік. Енді ау, снюс деп жатырмыз ғой енді, дәл осындай дүниені тұтынған Ресейдегі Владивосток тұрғыны 15 жасар бала осыны жұтып қойған, энергетикалық сусынмен бірге ішкен. Қазір өлім мен өмірдің аузында жатыр. Бізден денсаулық сақтау министрлігі айтты, бізде бұлай жапа шеккендер жоқ дедіңіздер, иә? Бұл қайдан келді біздің нарыққа? Кім жіберді бұл тажалды? Осындай кішкентай ғана қораптағы, бірақ біздің балаларымызды мүгедек қып бітуі мүмкін. Ар жағын айтпай қойын, ол өте қорқынышты. Қайдан келді бұл? Қайдан түсті біздің нарыққа? Жақсы, қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Өте маңызды мәселені көтеріп отырмыз. Біз бір айдай осы мәселені зерттеп, эпидемиолог зерттеу жасадық. Өкінішке орай біздің елімізде тарауы басталды. Бірақ айтуға болмайды, Ресей деңгейінде әлі жоқ. Мынандай өлім жітімге батыс Европада болған оқиғалар бізде әлі тіркелген жоқ. Бірақ ондай жағдай болмау үшін осы желтоқсан айының 12-сінде мен қаулы шығардым. Сол қаулы бойынша мынандай темексіз және қоспаларды сатуға тыйым салынды. Бірінші себебі осы жағдайды тоқтату үшін. Қалай туатыр бұл жағдай? Бұрын мысалы мынандай қоспалар бізде қазір еркін сатылып жатыр ғой. Бұл қоспаларда тек қана ауыр металдар мен пестицидтер ғана реттелді. Бірақ өкінішке орай кейінгі кезде байқап отырмыз, мынау қоспаларға енді никотиннің мөлшесін көбейтіп отыр. Сондықтан қазіргі таңда мысалы бір осы порциясында, кейбір порциясында мөлшесі 250 миллиграммға дейін жетіп отыр. Және ескерте кетейік, бұның ішінде қанша болу керек деген бізде арнайы тәртіпте жоқ, дұрыс қой? Сондықтан мынау қоспаларды өкінішке орай никотиннің мөлшесі реттелмеген. Жақсы, енді бұл осы шектеу қойғанымның көбінесінің бір себебі. Жақсы, түсіндік. Неге қарасаңыздар болады, Google-дың дерегі бойынша 2019 жылы Қазақстанда сұрау салынған сөздердің тізімінде мінекей снюс деген сөз 4-ші орында тұр. Біз енді қазір барынша қаулы шығардық, жаңағы
тоқтаттық деп жатырмыз ғой. Жаңағы енді сұрақ жауапсыз қалып кетті. Бұл қайдан келіп жатыр? Қай елден келіп жатыр бізге? Қазіргі таңда мынау ең біріншіден тарап атқан ол Швеция елі. Швеция елі қазір Еуропаны алсақ, тек қана екі елде ғана еркін сатылады. Швеция және Норвегия. Одан кейін Ресей Федерация мысалы былтыр шектеу қойды, бірақ тек қана сатуына шектеу қойылды. А өндірушілерге ешқандай шектеу қойылмаған. Еуропада енді қосып бір дегенде еркін сатылып жатыр дейсіз. Қараңызшы. Ресей Швециядан еркін келіп жатыр. Ресей Федерация өздерінде шектеу сатуына шектеу қойылғаннан кейін әрине өндірушілер енді біздің нарыққа қарап отыр. Қазақстанға жіберіп жатыр. Сондықтан бұл осы мәселеге біз шектеуіміз қоюымыз керек. Жақсы. Мына сұраққа оралайық, жаңа айттыңыз ғой. Қос бірдей елінде өздерінде Еуропаның еркін сатылып жатыр, иә? Иә. Олар білмей ме қауіпін әлде не үшін? Бірақ тұрғындар тауысып бұны қарау керек. Бұл мәселені реттеу керек. Олар реттеп сатып жатыр. Мысалы, никотин оларда мөлшесі өте аз. Тек қана осы айтады ғой, әлгіне соратын және шайнайтын нәрсе болып табылады. Реттелмеген дүниесі бізге келіп жатыр. Жақсы. Айжан ханым, мен айтыңызшы, қандай ауру туу мүмкін бұдан, егер бала тұтынса? Рахмет сұрағыңызға. Енді сіңізді айта келетін болса, оның ішінде энтраберма деген жаңағыдай препараттық зат бар. Яғни ол препараттық зат ең алдымен адамның ол жаңағыдай тіспен бет жағының арасына салады. Одан кейін асқазан қуысына, ең алдымен сол асқазан қуысына және де ауыз қуысына зардап келтіруі мүмкін. Қалай шегін айтпай қояйық енді. Қандай зиян келеді, қандай ауру туады бұдан? Соны айтыңызшы. Тіс шегінде, тіс шектерінде ауру болуы мүмкін. Одан кейін ең сорақысы осылай асқазан обыры, одан кейін асқазан ісіктерінен соңында ісік ауруына келуі мүмкін. Жақсы. Науат ханым, қараңыз енді. Бұны жаңа айтып жатырмыз. Сағыз деп, кәмпит деп енді сатып жатыр екен мектептің айналасында. Бірақ енді бүгін 21-ші ғасырдың баласы олардың білмейтін жері астында шығар. Жеті қақ жерінің астында болмаса, бірақ ол барлығын біледі бұлар. Қалай сатылып жатқан оқушыларға бұл дүниені алдыртпау үшін, бұл нәубетке жоламау үшін қандай да бір сақтандыру шараларын жасадыңыздар ма, жүргіздіңіздер ма бір нәрсе? Енді бұл хабар бірінші таралысымен Ресей жерінен деп таралып жатты ғой. Бізді қалалық білім басқармасы жинап тұрады, әртүрлі жаңағы басқосулар жасап. Мектептің директорын тәрбие жөніндегі орынбасарларын ерекше жинап осы тәрбие жөнінен құқық қорғау органдарының азаматтары бәрі кісі келіп бізге тапсырмалар береді. Осындай болып жатыр деп арнайы жаңағы фильмдер болады, қысқаша көрсеттіңіздер ғой жаңа бастағанда бағдарламаны. Сондайды бізде мектепте ролик арқылы көрсетіп балаларға таныстырамыз. Енді білу керек олар. Көшеден бір-бірінен естіп соның дәмін көргенше оның зиянын. Ақпарат қашан келді сіздерге? Міне осы бір айдың көлемі шығып жатқан. Қанша бала қатысты анау профилактикалық шараға, алдын алу шарасына? Фильмдеріңіз ғой, қанша бала көрді оны? Біз буын-буынмен жұмыс істейміз, жоғары буынмен бөлек, орта буын балаларына бөлек бастауыш. Бізде өзі бар жоғы 1200 бала мектепте. Енді жоқ дегенде кем дегенде 1000 бала көрген болды. Өйткені бастаушының балаларының өзіне көрсеттік. Өйткені мына сырты жылтыр әсіре. Иә, бастаушының баласындай болды. Әсіре қызыл нәрсе болып тұр ғой. Сондықтан біз бастаушының балаларына да көрсеттік. Жарайсыздар. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, телефон тұтқасын көтерейік. Алло. Алло. Сәлеметсіз ба, айта қойыңыз. Сәлеметсіздер. Мен мынау Қазақстан Ұжар ауданы Мақан ауылынан звондап тұр едім ғой. Біздің мектептің айналасында осындай энергетик конфеттерді 10 теңгеден сатады. Балаларымыз алып деп келеді үйге. Сумкасына қағазын көреміз. Сол енді балаларға қандай зиянды? Оны болады ма сатуға? Жасына, мен қолымдағыдай дүние қоя тура. Жоқ, энергетик конфеттер. Жақсы. Басқа тұр. Басқа болса да оның да зияны бар ғой. Бар. Басқа деп шегіп тұруға болмайды. Ертеңгі күні ойбай салдарымен тағы күресіп отырмайық. Бізде сондай бір тенденция бар ғой. Себебін жіберіп алып салдарымен күресіп жүреміз бәріміз. Қаулы шығарып артынан. Тұрсын ханым, енді айтыңызшы, бұның тарауына және қазір енді біздің барлығымыз жабылып күресіп жатырмыз осымен, иә? Бұған айыпты кім? Мен мәселен өзім. Өйткені кімнен қай елден келіп отырғанын білсек біз, қай нарықтан түсіп отырғанын,
Неге біз тоқтата алмаймыз мұны? Бұл біздің жаңағы, мен өзі естігелі 10 шақты күн болды. Өзімнің жас өспірім балам бар. Осыны видеома маған басама жібергеннен кейін бірден жолдасыма мынандай сұмдық нәрсе шығыпты. Дегенде жоқ, бұл Ресейде екен. Айтады, Ресейде болса бізге де келеді деп. Енді бұның артында үлкен шын айтқан кезде бұл жерде бұған тыйым салуға болады. Заң жүзінде де жаңағындай. Мына ата-ана ретінде дабыл қағып отырған себебім бұның артында үлкен ақша жатыр. Бұл жерде жаңағы кәсіпкерлік. Бұл жерде жаңағы тыйым салып сауға болмайды, өйткені бұл жаңағы біреудің үлкен кәсібі болуы мүмкін. Біздің елдегілердің деме? Мен енді солай ойлайым. Өйткені бұл қалай кірді бізге? Қалай кіріп, бұл жаңағы тегін, мен естуім бойынша қазір мектептің жанындағы дүкендерде де дүңгіршектерде сатып жатыр деген ақпарат бар. Енді бұл біздің жаңағы менің ойымша біздің балаларымызды тұқымын тұздай құрту. Мен ата-ана ретінде солай айтамын. Бұл жағынан енді мен қазір мысалы мына ішкі істер министрлігіне, жаңағы денсаулық сақтау министрлігіне бұл жерде бір заң қабылдану керек. Бұған тыйым салыну керек. Бұның әр жағында әрине әрбір отбасының отбасылық тәрбиесі де жатыр бұл жерде. Мысалы өзім ұлттық құндылықтарды насихаттап жүргендіктен әрбір отбасының тәрбиесі де жатыр бұл жерде. Тәрбие. Бірақ жаңағында бұл жерде заң жүзінде бұған тыйым салыну керек. Әйтпесе қазір біз бұған заң әгі тыйым саламыз деп жүргенде бұның салдары ертең үлкен сорақылыққа апару мүмкін. Тыйым салу мүмкін бе заң бойынша, Ақмарал ханым? Заң бойынша егер де заң шығарылып, ол заңды күшіне енсе, әрине тыйым салу мүмкін. Жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің қызметкері айтып кеткендей, 10 күн бұрын ғана қаулы шығарылған екен. Енді ол қаулы және уақытша. Қазір ол қаулы уақытша емес қаулы болып шықса, кәдімгі заң жүзінде жаңа денсаулық сақтау министрлігінің қызметкері де айтып кетті. Міндетті түрде оған заң шығарылады. Заң жүзінде егер де заң қолданысқа енсе, міндетті түрде тыйым салуға болады. Жақсы. Дүниені мен ассистент қыздар сіздерге бере қойыншы, ала қойсаңыздар мен қолымнан, иә. Мінекей, ала қойыңыз. Сіз тікелей эфирдесіз, тұтынуға болмайды, қауіпті естідіңіздер ғой, иә. Жақсы, Жандарбек мырза, енді мына мәселеге келейік. Арнайы бейне жазбанды көрсетсек болады, Өскеменде болған оқиға деп алғашында мінекей ақпарат шықты, қанеке көрсетейікші. Осыны шеккен бала естісі жатыр деп мінекей. Артынша бұл Ресейдің Новосібір қаласының тұрғынның бейне жазбасы екені анықталды. Осыдан кейін үлкен әлеуметтік резонанс болды. Қоғамда біраз талқы болды. Одан кейін мінекей уақытша қаулы қабылдадық, иә? Иә. Қашанға дейін созылады бұл қаулының күші? Бұл қаулы шығарамыз ең біріншіден уәкілетті органдарының осы мәселеге назар бөлу керек. Біз қаншама мынау таратудың жолдарын зерттеп алдық. Ең біріншіден міне киви амиянынан бар дейді ғой, киви кошелек бір жолы, екінші жолы терминал жолы ақша аударылады, сосын ол мынау заттар алынады. Мысалы Яндекс такси арқылы, екіншіден интернет арқылы, мынандай пиар кодтар көріп отырсыздар ғой, үйлердің қабырғаларында жазылып тұр. Дәл осылай міне қоспаларда қазір таратылып жатыр. Екіншіден жаңағы мәселеге келейікші, қашанға дейін созылады бұл жандар? Бұны қазір айтып қояйын. Біз қазір бұл мәселені қазір кешен түрде қарастыруымыз керек. Бұл мәселе бойынша білім, екіншіден денсаулық сақтау, үшіншіден жергілікті акиматтар, ішкі министрліктің өкілдері бәріміз жабылуымыз керек. Екіншіден көріп отырсыздар ғой, қалай интернет арқылы таратылып жатыр. Сондықтан министерство информация дейміз, ақпарат министрлігінде оларды да қосу керек. Бәріміз әр бір жолдарды осылай жабылып жабуымыз керек. Сондықтан әрине міне көрсетіп жатырмыз. Енді тұрақты болу үшін бұған заң шығару керек. Жандарбек мырза, заң шығару керек екенін білемін. Кімдер жауапты екенін білеміз. Мен жаңағы сауалды үшінші рет қояйын сізге. Қанша уақытқа созылады бұл қаулы? Уақытша тоқтату. Тоқтату. Сіз шығардыңыз ғой енді. Шығардық, бірақ менің қолымда, мен өлімді күтпей мынандай жағдай өршуіне жеткізбеу үшін шығарып жатырмын. Сол уақытша. Сондықтан уәкілетті органдар енді өздерінің шешімдерін шығару керек, заң шығару керек. Біз қазір міне денсаулық сақтау министрлігі, басқа министрліктер мен тіпті Еуразиялық одағына дейін қазір ақпарат беріп жатырмыз. Жандарбек мырза, уақыты қанша мына қаулының? Мен айта алмаймын сізге, бір ай ма, екі ай ма созылма. Жақсы, енді осы жауапты тосып тұрмыз. Осы көзделген алдын ала іс шараларды
орындағаннан кейін сонда ғана жақсы тоқтатылады. Айтты ғой, бірнеше министр бірге жұмыс істеу керек дейді. Ол сіздердің міндеттеріңіз, сіздер міндеттісіздер халықты қауіпсіздікке алып келуге. Енді мінекей денсаулық сақтау министрлігінің өкілі біліп тұр. Жаңа такси арқылы келеді, анау түрлі әмияндар арқылы келеді. Барлығын біліп тұр, қалай, қайдан алатынын. Енді сол қылмыскерлерді анықтау мүмкін болды ма? Ұсталғандар бар ма? Өкінішке орай. Өйткені лаңкестік әрекеттері жоқ жерден тауып алады ғой, әйтеуір. Ұстап құрықтап жатады ғой, оның қасында бұл жеңіл шығар. Бізде бұндай фактілер тіркелген жоқ. Қандай фактісі? Сату фактісі ма? Сату фактісі да. Бар деп тұр ғой. Ішкі істер органдарында тіркелмеген. Ішкі істер органдарында тіркелмеген. Себебі ол жаңағы қоспаны сату үшін немесе қолдану үшін ешқандай жауапкершілік қарастырылмаған. Қылмыстық немесе әкімшілік жауапкершілік қарастырылмаған. Сондықтан ол бір қылмыс немесе құқық бұзушылық болып біздің елімізде ішкі істер органдарында тіркелмеген. Ұстап алсақ та қай разы болып қалайын деп тұра алар. Иә. Вот ішкі істер мүшелесі, иә, бәрі отырғалдап отыр. Мәссаған. Ал неге отырғалдап отыр? Бәрін біледі. Агентурда бізде сондай сала бар ғой. Агентурда работает. Бәр жерде бар. Кто у них в агентурной работе работает, там в наркомании, там бәрі біледі. Одар жұмысты істегісі келмейді. Коррупция, парақорлық. Шын айту керек. Не она виновата, кінәсі жоқ. Ана мына ана жаққа бастықтарға айту керек, министрге айту керек, замдарға айту керек. Сендер қандай осы салаға үлесімдік қосасыңдар. Жандарбек мырза ақындап ақындап келіп айтып тұрды, бірақ тура айта алмайды. Кестердің кінәсі деп. Сол емес пе, жаке? Кто знает об этом? Только они знают все, что творится на местах. Қазақша, Марат мырза. Бәрі біледі, немене істеп отырғандар. Сол емес пе? Мына кісілерді айтқысы келеді, айта алмайды. Бәрі жерде солай. Қандай нәрсе келеді, олар бәрін біледі. Какой-то наркотиктер кім кішкентай. Мен академия бастығы болғанда, қаржы полиция академиясында, менде курсанттар сондай Насыбайды, Насыбай деген өтірік ар жағында несі бар. Соны мен таңғалатынмын. Насыбай деген бірінші курста толып кетеді. Содан кейін бардым да іздедім. Сондай Насыбай деген арт жағында наркотиктер тұр екен. Жақсы. Содан кейін шектеу қойдым. Сол үшін мен айтамын, иә, осындай проблемаға қазір осы бағдарламаға көңіл бөлу керек. Жақсы. Бағдарламаға осылай құқық органдар келсе, ертең одарда, ертең одардың өздері де сондай парақорлықпен айналысады. Жақсы. Иә, енді айттыңыз ғой, қос бірдей министрлік айттырып жатсыз ғой, енді айта алмай тұр деп. Жоқ, айтсыз маған. Уәжіңізге мен сіздің жауап беріп кетейін. Парақорлық дейді, паралады дейді полицейлер, сөйтіп айтты енді. Бұл жерде ешқандай парақорлық жатыр деп ойламаймын. Өйткені жаңа мен айтып кеттім, тағы да қайталап айтамын. Бұл қоспаның сатылуына да, қолдануына да ешқандай жауапкершілік қарастырылмаған. Өйткені біздің Қазақстанның өзінде міне бір ай көлемінде тіркелгені бір ай ғана болды. 10 күн бұрын денсаулық сақтау министрлігі қаулы шығарды, оны сату үшін осында Қазақстанға алып келу үшін тыйым салуға. Сондықтан енді осы қаулының негізінде заң жақын күндері шығады деп мен ойлаймын. Қолдарыңыз жіпсіз байланып отыр дейсіз ғой. Жақсы, заң қабылдану үшін қандай оқиға болу керек? Енді міне біз ұйғарым салып отырмыз. Барлық сауда орталықтарына, объектілеріне қазір бұл ұйғарым жеткізіледі. Олар ұйғарымды бұзса, оларға айыппұл салынады. Жақсы, жандарбек, түсіндік. Осы шығарылған қаулының қаңбақтай күші бар ма дейміз ғой. Өйткені біз Нұрсұлтан қаласының өзін аралап көрдік. Снюс деген дүние еркіннен еркін сатылып жатыр. Сонда тәртіпке кімді шақырамыз? Қандай жағдайда заң қабылдаймыз? Және мынау министрлік өкілдері айта алмай қорқып тұр дейсіз ғой енді. Біз сәл жарнамаға бөлінейік, одан кейін бұл кісілер ақтарылып елге ақпарат айтады деген сенімдеміз. Құрметті көрермен, экраннан алыстамаңыз. Қысқа ғана жарнама. Я құрметті көрермен, жарнаманың алдында жақсы талқылау болды. Қаулы шығардық дедік. Иә? Қаулы шығардық дедік, бірақ ол қаншалықты орындалып жатыр? Біз арнайы осы сатылады-ау деген дүниелерді араладық. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілі айтты ғой жаңа, қалай сатылатынын, таксимен қалай жеткізілетінін, қалай жаңағы интернет әмиян арқылы саудаланатынын, иә? Зерттеу үшін біраз уақыт кетті ғой. Дұрыс қой. Соны көрейік. Біз енді бір-екі күнде аралап көрдік тілшілеріміз. Көрейік қана. Снюс атерекше құрам бөлік өнімнің жаппай таралуы расымен алаңдатарлық жағдай. Өткен елімізде снюстың негізгі тұтынушысы мектеп жасындағы оқушы мен жоғары курс студенттері болып отыр. Мұны сарапшы мамандар да жоққа шығармайды. Мәселен, никотиндік өнім барлық өңірлерден табылуда. Ал біз снюс құрамын анықтау үшін зертхана көмегіне жүгіндік. Мамандар мемлекеттік стандартқа сүйене отырып арнайы әдіспен іске кірісті. Осылайша нормативті құжатта көрсетілгенде 2 граммға дейін өнім өлшеп алынып арнайы колбаға салынды. Қосымша натрий хлориді, тұзақ, дизельденген су мен сілтердің тысысында бірнеше көмекші қоспалар пайдаланылды. Кейіннен қайнау аппаратына қойылған сынама
сынаманы сырғытып, нәтижесін күттік. Арада 3 сағат өтіп, қорытынды да шықты. Анталғанда Айсиньюс құрамдағы никотин мөлшері әртүрлі деңгейде. Осы уақытқа дейін 7 үлгі келіп түсті. 7 үлгіден никотин қалдық мөлшері әртүрлі салмақта көрсетті. 0,5-тен бастап, 1-де 9 миллиграммға дейін. Зерттеу нәтижесі толық аяқталғаннан кейін хаттамаға нәтижені түсіріп, толтырып, басқарма мамандарына хаттаманы береміз. Жандарбек Мырзан, сіздің министрліктен айтылды, мынау снюстың жаңағы никотин құрамы деп жатырмыз ғой. Бір тал темекіден 100 есе көп деген нәрсе шықты, иә? Жоқ, мен айтайын сіздерге. Біз мынау лабораторияда ондай мөлшерлер шыққан жоқ. Бізде ең көп шыққан никотиннің мөлшесі Петропавл қаласында, Ресей Федерация Санкт-Петербург қаласында өндірілген снюстан шықты 52 миллиграмм. Ол үлкен мөлше. Неге десеңіз, балаларға бір келі салмағына 0,5 1 грамм түссе, сонда бұл мөлшесі өлімге келеді. Соған апарат. Сондықтан кейбір мынандай порцияларында сіздікінде емес, снюстар тіпті шайбы дейді. Қызы дөңгелек сөз жерінде дозалары бар. Бір дозасында қараңызшы қандай концентрациясы. Сондықтан концентрация үлкен болған кезде әрине басталады кішкентай концентрацияны. А Қостанай облысында мысалы 10 миллиграммнан астам, ол да үлкен концентрация. Сондықтан әрине біз зерттеп отырмыз. Ең көбінесі мынандай концентрация жасырын сатып атқан қоспаларда анықталып атыр. Жақсы. Түсіндік. Енді қараңыз, мынау сыртқы құжатына қарасам, тіпті барлық құжаттамасы бар екен. Енді айттыңыз ғой, Ресейден келгенде ең үлкен зиян дедіңіз, иә? Қазіргі таңға дейін бұл еркін сатылып жатыр. Сондықтан біз қазір қаулы шығып жатырмыз. Оған қазір тосқауыл қою керек. Бағдарламаның басында енді қаулыны айттық қой. Ресейде жаңағы шығарылды дедіңіз, қаласында атап тұрсыз. Шығаратын цехті болмаса арнайы компанияны ма, топты ма білесіздер ме сіздер? Жазылып тұр. Несінде? Оларға арнайы арыз жолдауға болмай ма? Бір одақтан әрине, қазір біз неге евро экономикалық одағымызға, Евразийский экономический союзының одағымызға хабарлама беріп жатырмыз, осылай-осылай. Әрине, енді тосқауыл қояды, шектеу қойып отырмыз. Мынаны бұзушылыққа жетіп атқан объектілерге, тағы осында өздерінің көлемін, сауда көлемін мынандай нәрсе сатуына бергендер, оларға да айыппұл салынады. Жақсы. Енді сізден сұрағым келіп тұр. Мынау үйде ата-аналар бар. Балалар мектептен келеді, түрлі дозасы бар деп жайын айтып тұрмыз бізде. Баланың осы бір сұмдық дүниені тұтынғанын қалай білуге болады? Қандай сыртқы белгілері бар? Баланың барлығы жаңа бейнежазбадағы дайын есеңгіреп құлақ қалмайтын шығар. Қалай білсек болады? Ең алдымен олардың еліс кейпінде келетін болады. Яғни босаңсу, тәбеттің жоғарылауы, одан кейін бастың ауруы, түнде тұрып кету, ұйқыдан тұрып кету. Одан кейін сабаққа дейінген зейін нашарлауы, тағы да жаңағыдай ауыз қуысын аурулары, тісінің ауруы, ең алдымен сол тісінің тішегін ауыз қуысын ауруларына байқауға болады. Олардың ауыз қуысының қабағы басқаша бола бастайды. Яғни ауызын ашқанда жаңағыдай түсі өзгере бастайды. Яғни содан білсе болады. Адам елес кейпіне ене бастайды, содан да байқаса болады. Жақсы. Елес болып жүргендер бар ғой енді. Осыны тұтынуды дереу доғаратын болса, бірден бітті, бүгін емес тұтынбаймын десе, денсаулық қалпына келе ме, жоқ па? Әлде арнайы емдеу шараларынан өту керек па? Арнайы емдеу шараларын өту керек, өйткені оның құрамында өте денсаулыққа үлкен қан арқылы таралатын заттар бар. Яғни ол қан арқылы таралғаннан кейін оны қайтару оңай емес. Сондықтан арнайы ем қабылдау керек. Жақсы. Жандарбек мырза, қараңыз. Бұл енді наша іспетті дүние деп тұрмыз ғой, никотин көбейген сайын. Қосымша айтқым келеді, ата-аналарға ең біріншіден мынандай ақпарат бергім келеді. Ең бірінші осының симптомдары баланың санасы өзгеріледі. Ол біріншіден. Оның мінезі өзгеріледі. Бір кезде эйфория, екінші кезде бала ашуланып қалады. Міне көріп тұрсыз, тіпті сұраған сұрақтарға да айта алмайды. Мынандай осы сипаттамаларына
балалар келіп тұрған кезде оларға мән беру керек ата-аналар. Жақсы. Бұл енді салдарын айтып жатсыз, тағы қауіп салдары бар. Бұл енді нашаны өлтіру болғаннан кейін бұған әбден еліккен бала ертең нашаның ауыр түріне байланып қалмай ма? Бұған да қанағат сондықтан көріп отырсыздарға. Мынау 1,5 граммнан 250 граммға дейін өсіп бара жатыр. Бара-бара балалардың тәуелділігіне келтіреді. Зависимость дейміз. Никотиновая зависимость. Одан ары концентрация өсіп бара жатыр. Енді никотиннің концентрация жетпесе, бала мүмкін басқа тәуелділігіне кетеді. Сондықтан осыдан қорқу керек. Жақсы. Тұрар хан, енді сіз ата-анасыз, одан бөлек қоғам белсендісіз, иә? Енді сіздің сөзіңізді іліп алып, жаңа Марат мырза біраз енді сын садағын көздеді ғой, енді жауапты өкілдерге. Сіз жаңа айтып қалдыңыз, бұның артында үлкен ақша жатыр, сондықтан бұған түгелдей тыйым салына қою екіталай ау деп қалдыңыз. Бұны мен не айтқыңыз келді? Енді шын айтқан кезде жаңағы бүкіл осы енді мектептердің жанында, енді мына ескі қалада көп мектептердің жанында кішкентай дүңгіршек дүкендер бар. Олардың бәріне мен мәселен оның бәріне тыйым салынады деп айта алмас едім. Тіпті бізде темекіге де балаларға сатылмайды деген мысал бар, иә, заң. Бірақ мен өз басым ондайды көп көргем. Көп көргем, жаңағы сосын барып айтқанда, мысалы, неге сіз саттыңыз? Ана бала жаңағындай әлі жас өспірім ғой деген. Сондықтан да осындай мәселе жаңа ақша жүрген жерде ол жүре береді деп ойлаймын. Сосын көбіне тағы да бір айтайын дегенім, мысалы, ата-ана ретінде менің жаным ауырады, жүрегім ауырады. Бұл көбіне жаңағындай бұндай фактілер тіпті болып жатса да, кейбір мектептер жасырып қалуы да мүмкін. Өйткені жаңағы бұл жерде мектептің рейтингі тұрады, әр жағында жаңағы статистика тұрады, жаман статистикаға шықпайсыз. Барғысы келмейді. Көп нәрселердің бәрі жасырынып, мүмкін бұндайлар тіркелмеуі де мүмкін. Жақсы. Жасырған жоқсыздар ма, ондай жоқ па? Жоқ, бізде таза ондай әлі келе қойған жоқ. Балаларымыз таза, қоғамдық жаңағы іс-шараларға жақсы қатысады. Балаларымыз сабаққа ынтасы жақсы. Жақсы. Мен тағы бір айта кетейін деген, енді осы міне осы хабарды көргеннен кейін жалпы мен ата-ана ретінде, мысалы ретінде бүгінде жаңағы өзіміздің мектептің қоғамқаушылар кеңесінің төрайымымен сөйлестім. Жалпы бүкіл мектептерде қазір осы бағытта жаңағы ішкі істер министрлігі мен денсаулық министрлігінің өкілдері мен ата-аналар бірігіп оқушыларға жиналыстар өткізу керек деп ойлаймын. Алдын алу шараларын жасауымыз керек. Бұның бәрі отбасындағы жаңағы шын айтқанда көп өзіміздің жұмыс бастымыз, балаларымыз өзімен өзі интернетке кіріп кез келген нәрсені қарай алатын жағдайға жеткен ғой қазір. Жақсы. Сондықтан да жаңағы тәрбие жұмысы да керек бұл. Сіз бар, біз бар, қоғам бар, министрлік өкілдері бар, шыбық тимес шыңқатер деп бірден ойбой, мен тазамын, бізден қатер жоқ деген олақпыз. Біздің басты міндетіміз қоғамды осындай дүниелерден тазарту, иә. Енді кім қайда сатып жатыр деген дүниеге бір назар аударайық, қанеке, арнайы бейнематериал бар, көрейік. Қандай домалақ ыдыстағылар жоқ па? Шығандай бар дейді домалақ ыдыстағышы. А, ол домалақ ыдыстағы бұндай көшеде сатпайды ғой. Қайда сатылды? Қай бутик еді? Олар 2,5 теңге тұрады. 2,5 мыналар қанша шықты? Мыналар 12 штук, 3 теңге ғой бұрыш. 12. Бұлар бір ақ рет атылады. Аналар 3 мәрте ма қолданып алады сыртында полный несі шығады. А, ондай бар. Мынау үш, бұл тоже сондай ма? А, екеуі Мята мен обычный ғой. Бұл қай жақтылар өзі? Қарағанды ғой деймін, походу. Қарағанды шыққан ба бұл? Мыналар сайрамнан шығады, походу. Сайрамнан? 4 жыл болды ғой шыққанына. Басқа жақтан келеді дейді екеуі. Мына өзімізде шығып жатқандар ғой сонда. Мыналар екеуі де Қарағандыдан келіп жатыр. Ичемный бір түрі бар, ол қалып кетті. Міне біз бірнеше дүкендерді аралап көрдік. Кейбір азық-түлік дүкендерінде снюс әлде болса жасырын түрде сатылуда. Ал көше бойында еркін сауда айналымында жүр. Кейбір арнаулы бұл өнімді сататын жерлерге барып едік. Сатушылар бұл өнімді сатудан бас тартықты жауап берді. Тілшіміз енді сатушылар не деп жауап бергенін айтты ғой. Енді мен сіздерден сұрағым келіп тұр. Қаулы қабылданды, бірақ әлі күн сатылып жатқан жерлер бар. Тіпті Қарағандыда шығарылғаны бар деп тұр сатушылар. Бұған қалай тоқтау қоямыз? Қазіргі таңда біз байқап отырмыз, 100-ге жуық осындай сынамаларды зерттеуге алдық. Ішінде өндіруші белгісіз 8 сынамасы алынды. Сондықтан өндірушілер де белгісіз де бар. Әрине оларды іздеу керек, табу керек. Бір аптаның ішінде біз
барлық сауда мекемелерін қарап шыға алмаймыз. Сондықтан біз қазір прокуратурамен олардан әлгі рұқсат алуымыз керек, тіркеуіміз керек біздің тексерістерімізді. Оның қиыншылықтары бар. Жай қазір саудаға кіре алмайсыз сіз. Сондықтан әрине біз бір кезде жоспарлы түрде кіреміз. Нақа болмаса қазір мынандай мәселе қойып атырмыз. Жоспарсыз осылай қараңыз бүкіл сауда сауда деу айтуға болмайды бұны. Қалай сауда деу? Бұл жасырын сатып атқан нәрселер, орындарды табу керек. Оларға шектеу қою керек. Марат мырза, енді қаулы мінекей 10 күн болды дейміз ғой. Десе де, енді құлақтандырдыңыздар, ақпараттар тарады, айтылып жатыр. Бірақ енді заң қабылданғанның өзінде де оның күш бола қоюы екі түрлі деп және айтып тұр әріптесіңіз. Енді қалай тоқтатамыз мұны? Вот нақтай, мен бір жағына айтып кетейінші. Қараңыз, өзіміз көрдік қой, қандай біздің қоғамға азаматтардың құқықтарына. Көрдіңіз бе? Мен неге қолдап тұрмын? Қазір ұлттық қауіпсіздік комитеті, ішкі істер министрлігінің бастықтары заң жобасын қабылдап тұр. Жауапкершілікке қатайтуға. Неге керек ол? Шын айтса, қазір айту керек қой, бүгін бұландай наркотиктер, ертең бұландай, бәрі өзгеріп бара жатыр. Білмейсің, синтетический наркотики. Сол емес пе, да? Бірақ одар бәрі біздің халықтың қарапайым азаматтарға зиян келтіріп тұр. Сол үшін қазір біз түсіну керекпіз. Осындай нәрселерге шектеу қою керек деген. Көрдіңіз бе, иә? Нұртай. Қайтып тоқтатамыз енді, Марат мырза. А вот тоқтатқанда осы бағдарлама, мысалы, қараңыз. Сіздің ашқалаңызды бүкіл Қазақстан қарайды. Айту керек. Мынандай нәрселерді шектеу қою керек. Бәрі білу керек. Ата-аналар қазақтар қарап отыр. Өйткені зиян келтіретін кімдер? Жүргізіп отыр ғой кішкентай қарапайым адамдар, бәрі анау сатып алады кішкентай темекі шегіміздер. Сол үшін ең осындай қолдағым келіп тұрды. Неге денсаулық министрлігін олардың бәрінде тыңдамайды көп нәрселерін. Олар тыңдау керек, айтқандарын істеу керек и іске асыру керек. Жақсы түсіндік. Енді қараңыздар, таяқтың екі ұшы бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы оның мүшесі медицина ғылымдарының докторы, Вена қаласында медицина университетінің профессоры Михаил Кунцсенің сөзіне назар салыңыздар. Арнайы стандартқа сәйкес снюстың құрамындағы ингредиенттерге жоғары талап қойылады. Темекі өсірілетін топырақтан бастап снюс қорабының сапасына дейін мән беріледі. Бұл стандарт снюстың нарықтағы ең таза темекі өнімі екеніне кепілдік береді. Мұнда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынымдары да ескерілген. Сондықтан оның кәдімгі темекіден зияны әлдеқайда аз дейді дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі. Ал не дейміз бұған? Мен айтамын, міне, өндірілген басқаларында снюстарында никотиннің мөлшесі аз болады. Бірақ мынандай жасырын өндіріліп жатқан және жасырын келіп жатқан, таратылып жатқан қоспаларда никотиннің мөлшесі өте биік. Мына осыны көрсетіп отырмыз. Ең біріншіден мен айтқым келеді, бізде снюстардың қоспалардың ешқандай реттеу Қазақстанда экономикалық евроазиатский экономикалық одағымызда ешқандай реттеу болған жоқ. Никотин тіпті реттелмеген жоқ. Жақсы. Сондықтан енді бұл мәселені қойып отырмыз. Біз евроодақтың шешіміне қарамастан өзіміздің елімізде осындай тосқауыл қойып отырмыз. Жақсы. Бізде енді темекілер акцизбен әлі күн сатылады, белгілі бір никотиннің мөлшері бар. Ертең күні қаулының уақыты бітіп арнайы заң шығып жатса, оның ішінде снюстың мынадай пайыз жаңағы қалай айтсақ па, никотин мөлшері аспаса, онда оны заңды түрде сатуға болады деген шешім шығып кетпей ма? Біз қазір әлде түгелдей тоқтау саламыз. Ешкім білмейді не сатылып жатқаны. Сондықтан әуелі тоқтату керек, жағдайды зерттеу керек, не сатып жатқаны. Мен сіздерге айтып жатырмын ғой, ең қауіпті осындай жасырын жолдармен сатылып жатқандары. Анықтап көрсетіп жатырмын сіздерге. Жақсы. Енді сіздер зерттейміз деңіздер, әйтпесе енді жұма күні мен брифинг өткіздім. Қаншама телеарналар болды, блогерлар болды. Бүкіл осы айтқанды бүкіл елге жеткізіп жатырмыз. Жақсы, иә. Енді тұтастай денсаулық сақтау министрлігі білмеймін десе енді халық қорқып қалар. Сондықтан біз зерттеу үстіндеміз, бұған тоқтау саламыз деп қайырайық. Бірақ бір қорқыныштысы, бірнеше ел дәл осындай дүниелерге ірі мемлекеттер тосқауыл қойды. Бірақ артынша ондағы түрлі қоғам өкілдері шығып, түрлі әлемдік ұйымдар оларға қысым жасап,
егер де сендер темекіні алмастыратын надай дүниені сатудан бас тартсаңдар, түрлі кедергілер тап болуы мүмкін. Сондықтан мұны ашықтан ашық сатуға, болмаса пайдалануға мүмкіндік беріңдер дегенде жағдайлар бар. Ол қай мемлекеттер? Сонша тұтас мемлекеттерге төрелік айтатын ұйымдар кімдер? Олардың ертең бізге тарпа бас салмасына кім кепіл? Оның барлығын шағын жарнамадан кейін айтайық. Я құрметті көрермендер, СНЮС деген қоғамға келген қатер туралы айтып жатырмыз. Шығатын аурулар тіптен қорқынышты, естіп отырмыз мамандардан. Жандарбек мырза, қысқа жауап беріп кетсеңіз алдымен, жаңа әлеуметтік желіге келгенімізде көп деген жазбалар келіп жатыр. Тұтынып жүрген адамдар кейбірі жазып жатыр, жасырын болса да, ей, бұны дейді, СНЮС деген дүниені. Темекіні қоясың деп сатады ғой, сол үшін сатып алып жүр ғой біз. Темекі шегуді тоқтатасың дейді. Сөйтіп үміт береді дейді. Бұл жалған нәрсе ме? Қазіргі таңда жаһандық біз зерттеу қарап шықтық. Міне, мынау шай айтын, сор айтын қоспалардың қазір үлесі өсіп бара жатыр. Мысалы, қазір әлемде 11% жас өспірімдердің осындай қоспаларға пайдаланып жатыр. Ал темекілерді аздап жатыр. 8.9. Көріп отырсыңдар ғой. Қоспаларды пайдалану өсіп бара жатыр. Сондықтан неге өсіп бара жатыр? Қол жетімдігі бір, екіншіде түтін жоқ. Ресторан болса шайнап отыруға болады. Мектептің аудиторияның басында салып отыруға, сорып шайнап отыруға болады. Қарап отырсыңдар. Сондықтан әрине бұл өте үлкен қауіп қатер қазіргі таңда. Жүргендерге айтайық, әр жерде сорып шайнай беруге болмайды. Бұл дүние қауіп. Енді жаңағы сауалым жауапсыз қалып кетті. Бұл темекіні қойдырады деген рас па, өтірік аңыз ба? Көбінесе көшіп жатыр, шын айтқанда. Мынандай қоспаларға көшіп жатыр. Бір зиян нәрседен екінші зиян нәрсеге өту бірақ шығандай пайдасы жоқ. Жақсы. Енді мына нәрсені қараңыздар. Артында көп ақша жатыр дегеннен шығып тұр. Тамызда биыл 3-ші Азия форумы өтті. 18 елдің сарапшылары бас қосты мінекей. Сол жерде Нэнси Сатхоф деген азаматша айтты. Азия тынық мұхит аймағындағы зиянды төмендету жақтаушылары коалициясының атқарушы үйлестірушісі. Мінекей, Тайланд, Үндістан, Филиппин электрон темекі, темекіні қыздыру және снюс сияқты дүниелерге мүлдем тыйым салды ғой. Сонда бұлар былай деді. Біз туындаған мәселеге биліктің назарын аудару үшін Сеул декларациясын құрдық. Біздің мақсатымыз аймақтағы тұтынушылар мен сарапшылардан барынша көп қол жинау. Содан кейін декларацияны тиісті үкіметтерге тапсыру. Филиппинде өнімді шектеуді реттеу жайында болса, Үндістан мен Тайландта мәселе тыйым салуларды жою немесе олардың алдын алу туралы болып отыр. Жақында Үндістанда бүкіл ел бойынша балама құрылғыларға тыйым салынбақ. Тайландта никотинді жеткізудің электронды жүйесін қолдануға тыйымды тек туристерден ғана алып тастау мәселесі талқылануда. Себебі олар туристік долларлардан айырылады деді де, үш елдің үкіметі өз азаматтарына темекінің қауіпсіз баламаларына қол жетімділікті қамтамасыз ету керек деді. Тұтас бір ұйым, тұтас бір мінекей қауымдастық. Ертең бұлар бізге келмей ма? Неге шектедіңдер? Қауіпті. Бұның астында түрлі тараптар бар секілді. Тараптар бар, алпауыттар жатыр ар жағында. Жаңағы барлық айтып тұр ғой, қаржыға керек. Мысалы, жаңа темекіні азайтып шегіп жатыр деп жатыр ғой. Енді ол темекіні шығаратындар шығынға ұшырап қалуы мүмкін ғой. Сондықтан да олар басқа өздеріне пайда табудың басқа жолдары іздеп, осындай не түрлі жаңағы кеселді осындай біздің бүкіл жаңағы қоғамға келіп жатқан осындай кеселдердің бәрін әкеліп жатыр. Жақсы, Марат мырза. Мынадай сауал туып тұр. Бұл енді біздің қоғамға келді, кейбірінің жаңағы никотин мөлшері төмен, кейбірінікі адамды келмеске жіберетіндей қауіпті, иә? Енді никотин мөлшері төмендерін Еуропа еркін сатып жатыр дедік, иә? Енді қараңыз, бұл жерде мынау біздің нарыққа кіріп жатқан жаңағы денсаулық сақтау министрінің өкілі айтты, әлемде темекіден осы бір дүниелерге өтіп жатқандар көп деді. Бұл жерде темекі сатушылардың лоббиі жатқан жоқ па? Бар. Біз саудамыз азайып жатыр, мынаны құртайық та, мыналардың күші мен биліктің. Біз өзіміздің нарығымызды қайта кеңейтіп алайық деген. Нартай, лоббилар бар. Шындықты айту керек. Бірақ біздің конституция тура жазылған. Біздің адам құқықтары заңмен шектеледі. Ұлттық қауіпсіздік үшін, өйткені бізге ұлттық қауіпсіздікке керек қой нәрсе, иә? Адамның құқықтарын қорғау үшін имандылыққа сәйкес келмесе, имандылыққа сәйкес келмейді. Сол үшін біз қоғамды осы бағдарлама арқылы бәрімізді қолдау керекпіз. Сондай заңды, осындай нәрселерді бізге қоғамға шектеу қою керекпіз. Сол үшін ғана мен айтып тұрмын. Заңгерлердің бәрі де қол 100% ұстайды да айтады. Біздің адамды, балалардың құқықтарын қорғау керек. Мен ойымша ол ең маңызды қазір мақсат. Жақсы. Біз енді қаулы жасадық деп жатырмыз, иә? Қараңыздар, көрші Қырғызстан темекі тарту, насыбай атуды қойғысы келетін адамдарға психологиялық әдістемелік кеңес беретін ақысыз жедел желі ашыпты.
телефон нөмірі оған айына кемінде 400-500 адам хабарласа деген еді. Кішкентай балалар бар осындай науқасқа шалдыққан, қайда барарын білмейді, қорқады, атан айтса ұрсат, мектепке айтса директорлерде біраз саз айының береді ол, енді ондай да дүние бар. Енді болмайды ғой. Осындай бізде жедел желі бар ма ішкі істер министрінің тарапынан? Қайда хабарласса болады тығырыққа тірелген жасөспірімдер әсіресе? Жасөспірімдерге арналған республикалық жедел желі бар. Ол номер 150 номері. 150. Иә, 150. Кез келген сұрақ бойынша жасөспірімдер содан психологиялық құқықтық көмек ала алады жедел желі арқылы. 24 сағат жұмыс істейді. 24 сағат жұмыс істейді. Хабарласа телефон тұрғызады. Психолог мамандар 24 сағат жұмыс істейді. Жақсы. Енді қауіптің бір шеті балалар, жақсы қызығы балалар, бұны тоқтату керек бірден бір алғашқы жауапты адамдар олар ата-аналар, дұрыс қой? Ата-аналармен жұмыс жүргізілді ме мектепте? Ата-аналар шақ, жақсы. Балаларға кино көрсетті, кетті олар. Ата-аналар не істейміз? Ата-аналармен жұмыс жүргізіліп тұрады. Біздің анау кәмпит қой деп алдап жүрмесін деген ғой ертең. Мектебіміздің ата-аналары қазір байланыс жақсы орнаған, бұрынғыдай емес. Шақырып ата-аналармен лекториялар өткізіп тұрамыз, жағы семинарлар өткізіп тұрамыз. Мектептің психологы бар, әлеуметтік педагогы бар, жаңа тәрбие жөнінің өзінен орынбасарымен тағы да өзіміздің балалардың ішінде көшбасшы балаларымыз осы ата-аналарға біраз жұмыстар көрсетіп жүргіземіз. Келген ата-аналар осы снюс деген қауіпті дүние туралы біле ме екен? Тек сіздерден естіді ме? Біледі, өздері де қазір көз ашық қой, интернетте бәрі бар. Сондықтан бізде алдын ала шараларды айтып отырамыз, балаларыңызды қадағалаңыздар деп. Қазір ата-аналар жұмыс басты барлығы, таңда кетеді, кешке келеді. Бірақ сонымен де баланы назардан жоғалтпауға тырысамыз. Балаларды мектепте түске дейінгі сабағы, сонан кейін қоғамдық іс-шаралар көп өткіземіз мектепте өздері. Өз үйінде сияқты, қазіргі кезде өз үйінде сияқты сезінетіндей жағдайлар жасағанбыз мектепте. Кіріп келгеннен қазір бұрынғыдай емес, әкімшілік араласудан гөрі біз жаңа балалармен анасы сияқты мұғалімдік арадағы біздің... Біз қоғам өкілдерінен сұрады, қарапайым азаматтардан осы қауіпті дүние туралы білесіздер ме? Білсеңіздер не білесіздер? Қандай ақпараттарыңыз ба деп сол халықтың сөзіне назар аударайық, сосын жалғастырамыз. Қане. Жоқ, слушай. Жоқ. Снюс ана, қазір балаларға предлагают, которые, да, вот есеткінің бір түрі сияқты бір нәрсе, да? Жоқ, естіген жоқпын деген нәрсені. Да, слышала. Сильная, наверное, там доза этого табака, как наркотическая, наверное, подростков воздействует. Ну, и вредно, конечно, это что-то тоже новое, что-то из нового поколения. Я есть пельдинзер. Айжан ханым, енді қараңыз. Сізден сұрағым келіп тұр. Халық енді көрдіңіз ғой, бірі түсінеді, бірі білем, бірі білмеймін дейді. Ақпараттан жатар енді. Ашық алаңды көріп отырса, оның ішінде бүгіне. Қараңыз, былтыр сенатта үкімет сағатында депутат Бақытжан Жұмағұлов былай деді. Мектептерде иіскейтін заттардың таралып жатқан ескерте келе, олар өте тез таралады. Егер бұл заттар зерттелген болса, және мінекей олар зиянды болса, дереу оған тыйым салу керек. Энергетикалық сусындар да солай деді. Енді снюс туралы біраз айттық қой. Энергетикалық сусын деген бар. Қазір дүкенде қаптап тұр. Депутат енді айтып тұрса, тек айтып тұрмаған шығар. Бұның да зияны орасан ба балаға? Иә, өйткені онда жаңағыдай ұйқыны келтірмейтін, адамды қуаттандыратын энергетикалық заттарды негізінде қосады деп айтады, бірақ құрамында оны жазбайды. Яғни оны жасырын қолданады. Содан кейін адам оған тәуелді болады, яғни қайта-қайта алғысы келе беретін болады. Жақсы. Сараптамаға жіберілді ме сусын деген дүниелер, энергетикалық сусындар деген? Бұл бірнеше жыл өтті. Біздің энергетикалық сусындар мектептерде орта және жоғары оқу ұйымдарында саттауына шектеу қойған. Мен сізге айтайын, бір де бір біздің орталық мектептерде мынандай сусындар сатылмайды. Бұның ішіндегі кофеин деген осы эйфорияға жүргізетін, психомоторлық дейді қозуын көтеретін кофеин. Сол біз мөлшесін қарап отырамыз, әрине зерттеп отырамыз. Ондай жағдайлар болды, басында қазіргі таңда қалпына келтірілді, бірақ біз осындай шектеу қойып отырмыз. Мынандай спорт және қоғамдық жерлерді сатуына шектеу қойып отырмыз. Жақсы, Тұрархан, енді мына бір шындықтың бетіне тура қарайық. Қаулы қабылдадық дедік, бірақ сатылып жатқанын көрдік. Анау Насыбай деген дүниені сатуға болмайды дедік, ол да сатылып жатыр, оны да жасыра алмаймыз. Энергетикалық сусындар мектептің айналасында сатылмайды дедік. Оқушылар оны ішінде. Ішінде сатылмайды. Бірақ бәрібір сыртта бала оны ішіп жүр.
енді қоғамға қалай жеткіземіз бұны? Бұның қорқынышты екенін қалай жеткіземіз? Өйткені тәртіпті қатайтқаны белгілі бір аумақтарда тәртіпті күшейткеннен мәселен шешілмейтініне көз жетті болды. Енді ол бұл жерде әр отбасының өз тәрбиесіне байланысты. Әр отбасы өзінің болашақ ұрпағының денсаулығын ойласа, ол жаңағы нені баласына нені беріп, қандай жаңағындай тағамды ішіп, қандай сусынды ішіп жүргенін қадағалау керек. Мысалы, ата-аналардың көбі жаңағындай баласының қалтасына ақша береді, ол жаңағы мектепке бара жатқанда, мектептен қайтып келе жатқанда қандай не ішіп, не жеп жүргенін, әгі не тартып, не шегіп жүргенін білмейді. Жақсы. Шында. Жаңағы менің енді айтайын деген, бұл жерде әр отбасының өзінің тәрбиесіне байланысты. Отбасынан басталады. Тәрбие отбасынан басталады дейді. Енді қараңыздар, Нұрсұлтан қаласындағы салтын қалыптастыру мәселе бойынша қарастырып отыр. Сондықтан бұл қазір міне тамақтану тәртібіне байланысты. Жандарбек мырза, қазір түйін сөзді айтасыз. Я, қараңыздар енді. Осы қаладағы нөмір 65-ші мектепте есірткі заты кәмпит ретінде сатылып жатыр деген ақпарат тарады. Мінекей қазір бізде арнайы суреті бар ма екен, көрсете кетейік. Кәмпитті ал деген жазу бар, хабарламалар мессенджерларда таратылған екен. Міне қараңыздар. Бірақ бұның түбінің жаңа снюс бар, өзгесі бар, түрлі есірткілерге алып келеді. Мынаның ішіндегі дүние. Енді қауіптің мінекей алыста емес екеніне көз жетіп отыр. Осыдан қоғамды, оның ішінде бауыр еті балаларымызды қалай сақтандырамыз? Қоғамға өзіміздің жанайқайымызды қалай жеткіземіз? Бұл қауіптен арашалап қалудың амалы бар ма жақындарымызды? Сіздердің кеңестеріңіз болса, түйін-түйін ойларыңызды айтсаңыздар. Таймердің уақыты келді. Әрқайсыңызға 30 секунд, алдымен өзіңіз. Түйін ойыңызды айта қойыңыз. Біз ұрпағымызды барынша салауатты өмір салтына баулуымыз керек. Сол үшін мектеп пен отбасының бірлігі керек деп. Жақсы. Заң мен жауапкершілік көзделмеген деп ішкі істер министрлігі әрине қол қусырып отырмайды. Тұтастай ұлттың болашағына қауіп төнетін бұндай жағдайлардың алдын алу үшін барлық жағдайларды ішкі істер министрлігі жасап және өз бақылауына алады. Және осы сәтті пайдаланып, барлық ата-аналарға өздерінің балаларының болашағы үшін алдын алу шараларын, үйлерінде өздерінің балаларының қайда жүргенін, не істеп жүргенін бәрін қадағалап, алдын алу сақтық шараларына мән берсе екен деген келеді. Енді ол мектеп қабырғасынан басталғандықтан ең алдымен дәрігер-наркологтармен және де сөз дәрігерімен, психолог мамандарымен арнайы оқушыларға ең алдымен жүргізу керек. Яғни кішкентайлардан басталып тұр ғой. Одан кейін ата-аналарына арнайы әркімнің өзінің бөлінген мектептері бар. Әр больницаның, жаңағы емхананың солар өзі жүргізу керек деп ойлаймын. Жақсы. Нұртай, мынау бәрі байланысты адамның құқықтарымен. Ол үшін қорықпай шекте қою керек. Ұлттық қауіпсіздік жауапкершілікке, қылмыстық жауапкершілікке тарту керек. Мынау денсаулық министрін тыңдау керек. Бәрі айтқандарын істеу керек. Менің ойымша осылай қазір біз осы уақытты жіберіп алсақ, ертең біздің болашағымызды жіберіп аламыз. Сол үшін менің ойымша заң жобаларында жауапкершілікті көбейту керек, қылмыстық жауапкершілікке тарту керек. Бір екі рет көрсетсе, ертең өздері қояды. Рахмет. Жандарбек мырза. Бұл суретті мен білемін, Ресейде болған оқиға бір жыл бұрын. Сондықтан әрине бұл бұндай нәрселерге тыйым салу керек. Ең біріншіден біз осындай ауқым жұмыстарымызды, кешенді жұмыстарымызды барлық қоғаммен бірлесіп, барлық өкілетті органдармен бұл қауіп көтерге жабылмасақ, ешқандай нәтиже болмайды. Жақсы. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді қазағым. Әр отбасы өзінің ұрпағына ненің жаман, ненің жақсы екен біріншіден үйінде тәрбие беріп, екіншіден бұл қоғам болып, мемлекет болып, біздің ұлтымыздың, ұрпағымыздың тамырына балта шаппауға жол бермеуіміз керек. Жақсы, иә. Бұның арты жақсылыққа апармайтын болса, ел білет, жұрт білет, денсаулыққа зияны бір бөлек, елдің халықтың алдында ұят болды. Осындай да қазақ айтады ғой, аты шыққан ұлың мен аты шықпаған қызың көп болсын дейді. Ардақты ағайын, бүгін зиянды дүниені айттық. Қаперіңізге алдыңыздар деп білеміз. Қайталап көрем десеңіздер, телеарнамыздың әлеуметтік парақшасына кірсеңіздер болады. Мен сіздерге айтқарым, бүгін айтқанымыз алтынның ұнтағындай ұнаса, ертең кешкі 8:30-да қайтадан тікелей эфирде жолығайық. Сау болыңыздар. Okay.